Елордада қазақ тілін меңгеру бойынша республикалық қашықтық олимпиада басталды. Осымен 12-ші мәрте ұйымдастырылып отырған шараға 5-ші, 10-ші сыныпта оқитын өзге ұлт өкілдері қатысуда. Олимпиаданың алғашқы кезеңі онлайн режимінде өткен болатын. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен 1500-нан астам оқушы қатысуға ниет танытты. Іріктеу сыннан іркілмей өткен 106 жеткіншек ақтық кезеңге жолдама алып, енді 2 күн бойы мемлекеттік тілді жетік меңгергендіктерін дәлелдемек. Олардың басым бөлігі оңтүстік Қазақстан облысынан келіпті. Жылдан жылға жаңағы олимпиадаға қатысуға тілек білдіруші жастарымыздың, балаларымыздың мына өзге ұлт өкілдерінің арасына қызығушылық артып келеді. Өйткені жыл сайын саны артып, мынау олимпиаданың финалына өткендер оқушылардың саны да жыл сайын өсіп келеді. Берілген тапсырмаларды орындайды және өздері дайындалып келеді. Жаңа балалар қазақша ән айтады, қазақша өлең оқиды, өздерінің шығарған өлеңдерін оқиды. Бірінші кезеңнен 98 балл алып, осы жерге келіп отырмын. Бұл жерге келгені менің мақсатым осы жерден қазақ тілін жақсылап үйреніп, барлық тілдерді білгім келеді. Оқылым тесттері сәл-сәл қиын болды.